Вакциналау шаралары жалғасуда. Бүгінде бірінші қалалық емханада коронавирусқа қарсы екпе-егудің толық курсынан 32 000-нан астам адам өткен. Сондай-ақ 700 жасөспірім, 72 жүкті әйел мен бала емізіп жүрген 141 ана екпе алған. Толығырақ келесі бейнематериалда. Еліміз жасыл аймаққа өткенімен арқаны кеңге салуға әлі ерте. Сондықтан коронавирустың алдын алу шараларын ұмытпай, екпе алуды жалғастыру қажет дейді ақ халаттылар. Өйткені ол қатерлі дертпен күресудің жалғыз амалы. С февраля месяца наблюдается спад. Ақпан айында коронавирус індетімен емханаға жүгінетіндер қатары қаңтардағы көрсеткішпен салыстырғанда әлдеқайда төмендеді. Жылдың басында біздің дәрігерлер шақыртуларға түнгі 10-11-ге дейін шығып жүрді. Қазір күніне 10-12 шақырту болады. Дәргерлер жыл басталғалы вакциналуға жүгінетіндердің де қатары артты деп отыр. Бұл әрине қуантарлық жағдай. Қазір емханада Спутник V және ревакцинация жасау үшін Верасел мен Pfizer вакциналары бар екен. Вакцинированных жителей более 34 000. Біздің емханада тіркеуде тұрғандардың 34 249-ы екпенің бірінші компонентін алды. Ал вакцинацияның толық курсынан 32 673 адам өтті. Тағы Pfizer-ді қойып жатырмыз. Оны 700 жасөспірім, 72 жүкті әйел мен бала емізіп жүрген 141 ана алып үлгерді. Тағы 65 жастан асқан 300 петропавлдыққа қойылды. Бірінші қалалық емхананың қызметкерлері демалыс күндері де вакцинациялау шараларын жүргізеді. Екпе жасайтын орын емдеу мекемесінде ғана емес, достық мол сауда орталығында да бар. Тағы айта кету қажет, үйден шыға алмайтын жандарға арналған арнайы бригадалар жасақталған. Олар үйге келіп вакцина қойып беруге әзір. Мақжан Ахмадина, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна.